Достар, біз бүгін сіздерге менің бір күнімді көрсететін боламыз, ал біз бастайық. Иә, достар, сіздер сезіп уже біліп қойған шығарсыздар, мен басқа ТКОК ойнап жатырмын. Осыған қандай серия түсірейін, комментарияға жазыңыздар, ал біз бастайық. Достар, мен осындай пицца магазинге келдім. Енді қазір тапсырыс беретін боламын. Мен қазір официант. Я не қалайсыз? Маған пицца и сосын кола болса, кола әкеп беріңіз. Жарайды, тапсырысыңыз қабылданды. Так. Пицца мен кола болса әкел деді. Кола бар, бар. Кола бар болса алайын. Ой, кола қалмапты. Так, мына жақта ше. Ой, кола қалмапты, сондықтан шай құйып берейін. Так, пицца пісті ма? Жоқ, қазір піседі. Міне. Ой, өзім жеп қойдым. Той, сен де тез-тез пісіреді. Так, міне. Апарып берейін тез. Міне сіздің тапсырысыңыз. Неге ұзақ болды? Кешірім сұраймын кафенің атынан. Жарайды. Міне сіздің шайыңыз. Рахмет. Достар, енді мен қазір жеп алатын боламын. Достар, мынау пицца сататын жер. Енді кафе өте дәмді тамақтар, сіздерге тоже попробую. Күшті. Мен қазір үйге ішім пысқанда пицца жеген кезде тапсырыс беретін боламын. Мен енді қазір тағы қыдырамын. Менімен қыдырыңыздар, кеттік. Достар, мен бір ай бұрын заказ, сумкамен бір локқа заказ берген болатын. Ол осы жақта мені күтіп тұр. Қазір ішінде бар ма екен көреміз. Ой. Ой, мен түсіп қалды. Енді қазір кететін боламын. Менің тапсырысым келді, сол үшін баратын боламын. Күттік. Достар, мен үйіме келдім. Енді үйіме кіретін боламын. Үйімді ашып, енді кіремін. Ой, достар, мен мана жұмыртқа істеп қойған тұғым, ол күйіп кетіпті. Енді бұны не істейміз? Әрине, бұны мен аны мысықтарым жеп қоя берсін. Мысықтарыма берермін. Ой, мен де бір ұмытып қалғанмын. Мен енді мынау немді ашатын боламын. Тапсырысымды бір екі мен осындай тапсырыс берген болатынмын. Осындай жүрек сумкамен. Сол дәл әдемі болып келді. Енді мен сумка алмаймын, өзіме тапсырыс берген болатынмын. Бұның екеуі, так, 6000 теңге болған. Тапсырыс беріңіздер, өте арзан бағада. Мен енді қазір кететін боламын бір жерге. Бірақ бір ұйықтап аламын, сосын жуынып аламын, сосын шығатын боламын. Бірінші мен қазір жуынып аламын. Әйтпесе қатты терлеп тұрмын. Мен мына қолымда көріп тұрғандай көп не істегенмін. Алқа көп таққанмын. Мен енді қазір жуынып аламын. Так, міне осылай жуынып алатын боламын. Міне. Так. Достар, кешірім сұраймын ана дауысқа. Мен енді осылай жуынып алдым. Енді тез-тез сүртініп аламын. Әйтпесе суық теуіп қалуы мүмкін. Енді қазір осы киімді, шалбарымды, мен қазір осы киім тұра береді. Мен қазір осы немен шортигімді киіп алатын боламын. Мен енді ұйықтап аламын. Достар, бізде кеш бопты. Мен мағана негізі 5-те келген болатынмын. Қазір бізде сағат 8 бопты. 8-ге дейін ұйықтаппын. Қатты шаршаған соң мен көп ұйықтаймын, 0-ге дейін деп. Мен енді қазір жаңа киімді киіп алып, көшеге шығатын боламын. Вот, манағы киімді киіп аламын. Достар, или мынаумен мынау шортигімді киіп алайын ба? Жоқ, жараспайды. Так, осы екеуін киіп алатын боламын. Енді тісім шамалы жуып алайын, әйтпесе тісім иісі шығып тұруы мүмкін. Сосын ұятқа қаламын, позор боламын. Мен енді осындай очкиім бар өзімнің мына. Міне осындай очкиім бар құлпынаймен, бірақ мен бұны тақпаймын. Мынандай нем бар, бірақ мен бұны тақпаймын. Осы нені тағамын және мен өте әдемі сумкам. Мен қазір үйде продукты бар ма көремін. Үйде продукты бар. Достар, мен мұнталы жегім келіп тұр. Тәттілер. Қазір осы жаққа тәттілер толтыратын боламын. Мен оған дейін магазинге барамыз. Кеттік. Достар, міне мен магазинге келдім. Енді мен өзіме корзинка аламын. Корзинка мына жақтан. Міне осындай күтті корзинка аламын. Өйткені мен онша көп зат алмаймын. Қазір мен мына жақтан осындай жұмыртқа алайын ба деп тұрмын. Бірақ мен жұмыртқа жегім келіп тұрған жоқ. Просто мен жұмыртқа ұнатпаймын. Так, мен сүйікті согым. Так, енді мына жаққа келсек, мен осындай осындай не аламын. О, қараңыздар, мынандай краб. Йо. Так, мен бұл жақтан ештеңе алмаймын. Ал мына жақтан мен қазір не алсам болады? Мен апаш, достар, мен мынандай перец жақсы көремін, сол үшін осындай алдым. Келесі құлпынайым және шие. Достар, мен болды тәтті аламын. Так, мен енді қазір осындай сүйікті йогуртымды алып, сосын осындай мороженое, сосын кекс алатын боламын. Осындай мороженое алайын ба или мынандай мороженое? Мен сүйікті осы мороженое. Ой, жеп қойдым. Ешкім көрмей тұрғандай тез салайын. Әйтпесе көріп қалса, көп ақша төлеймін. Так, мен енді осындай өзімнің сүйікті сокымды аламын. Енді мына жақтан мен осындай аламын. Құлпынайым және мен сүйікті печеньем. Осы, ой, осындай. Сосын чокопай, чокопайдан әрине мен екеу аламын. Және чокопайдың мынандай түрі. Және печенье шаймен ішкенге. Осындай. Міне, енді мынандай хрустим, хрустим. Дұрыс айттым ба, білмеймін. Келесі мынандай сүтке қосып жейтін азанды жеймін, мынандай банан. Достар, мен бәрін алып отырмын, бірақ мен ақшам жетеді. Ала беру керек. Мен нутеллам и осындай. Не, бұл да бір неге жағатын, бірақ мен бұны алмаймын. Ой. Келесі мынандай тоже мен печенье жақсы көретін. Бұдан екеу алыпты, екеу аламын. Және осындай, ой, міне осындай. Мен енді мынадан осындай аламын. Кешірім сұраймын. Дауыс шығып жатыр. Келесі мен біттім, енді бұны есептейтін боламын. Ал біз есептеп болған соң көрсететін боламын сіздерге. Достар, мен есептетіп болдым. Енді ақшасын бәрін төледім. Енді мен үйге барып бұларды жейтін боламын, сосын жолға шығамын. Кеттік. Достар, кешірім сұраймын, бізде Үш пәтерде көрші тұрады, сондықтан дауыстар шығады. Так, мен үйге кірдім, ой, келдім. Енді заттарды қоятын боламын мына жерге. Так, мен мына жерге енді қазір осы рожкиді қоямын, рожкиді, сосын мынаны қоятын боламын. Так, сосын мен сүйікті мынау немді, бұны қазір жейін ба деп тұрмын. Ол менде екеу бар екен, өйткені просто мен сондай жақсы көремін. Сондықтан медело, банан, сүтке қосып жейтін, және осындай хрустимнің, және печенье, осындай чокопай, және тағы оның мынандай чокопайы, және осы мен сүйікті де сүйкімді құлпынайдың бір мармелады ма, сондай, мынандай маршмеллоу ау деймін. И мен мороженое қазір бұны түнде жейтін боламын. Бұны мына жерге қоямын. Менің сокым. Достар, мен қазір осыны және осы печеньені ма жейтін боламын. Осы кексімді ертең азанда жеймін или сосын жеймін. Так, мен ішкенге осындай аламын. Мына құлпынайларды мына жерге болды, мен сыртқа қоямын. Достар, мен қатты шаршадым, аяғым енді түнде талатын болды. Так, енді, достар, мен қазір жеп алатын боламын. Шортигімді киіп алайын, сосын жеп аламын. Так, міне, мен енді жеп аламын, қарным қатты ашып тұр. Так, о, қараңыздар, мен өзіме тәрелке аламын осындай, сосын согымды құйып ішкенге. Так, кружка. Так, кружкам қайда мен? Ой, достар, менде кружка жоқ. Так, енді мен қалай ішсем болады? Так, мен бұны ішпеймін, мен мынау немді ішемін, міне, осыны. Сосын осындай печенье жейтінмін. Мен печеньемді жеп қойдым, енді согымды ішемін, жартысын қалдырдым. Енді ыдысымды жуып тастаймын. Міне, жуып тастадым. Енді мен мына согымды мына қоямын. Енді бізде сағат уже 9 болды. Мен енді ой, сағат бізде 11 болды. Достар, осымен менің видеом аяқталды. Сіздермен болған мен, только Әмел. Ал қош, сау болыңыздар, бай бай.